Қайырлы таң. Сәлеметсіздер. Сіз Руслан Баян, қайырлы таң. Армысыздар, қадірлі көрермен, тікелей эфирдеміз. Пайдалы кеңес айдары, қояр сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар. Бүгін біздің студиямызға келіп отырған арнайы қонақтармен өздеріңізді таныстырғым келіп отыр. Мәдибеков Әлібек Серғазы, ұлы Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетінің әлеуметтік және азаматтық даму жөніндегі департаментінің басшысы. Қош келдіңіз студиямызға. Және сонымен қатар трансфузиология ғылыми өндірістік орталығының дәрігері Елікбай Әлменова Зәуреш Елікбайқызы, трансфузиолог дәрігер. Қош келдіңіз біздің студиямызға. Енді әңгімені мынадан бастағым келіп отыр. Жалпы универсиада аясында деп айтайықшы, Еуразия ұлттық университеті үлкен шара ұйымдастырып жатыр екен. Әңгімені осыдан бастасақ. Бірінші кезекте қайырлы күн, құрметті ұлттық арна көрермендері. Бүкіл қазақ елін, бүкіл біздің елімізді, спортшыларымызды осына үлкен байрақты бәсекенің бастауымен, сәтті бастауымен кеше ғана ашылу салтанаты өтті. Шын жүректен құттықтау кетуге рұқсат етіңіз. Біз спортшыларға толағай табыстар тілейміз. Әрине, салауатты өмір салтын қалыптастыру мақсатында ұлттың дені сау болуы біздің басты назарда екені бәрімізге белгілі. Осыған орай біз Еуразия ұлттық университетінде жастармен, қызметкерлермен бір бастама көтердік. Ол бірінші жыл ғана жүзеге асып отқан жоқ. Ол алдынан келе жатқан біздің өте үлкен жобамыз. Ол университетте донор күнін, әлеуметтік жоба, донор күнін өткізуін жоспарлап отырық. Себебі қазір бүгінгі таңда қарап отырсаңыз, көптеген әлеуметтік желілерден болса да, WhatsApp желісінен де шұғыл қан керек, көмектесе аласыз ба деген үнемі хабарламалар келіп жатады. Сол себепті уақыттың тапшылығына байланысты кейде біз өзіміз оқи отырып, оны орындай алмай қалып жататынбыз. Көрермендердің барлығының жанашырлығы, жаңағы көмегін көрсеткісі келеді, бірақ мүмкіндік болмайды. Мүмкіндік болмайды, уақыт тапшылығына байланысты. Сол себептен де жаман айтпай жақсы жоқ деп, біз осы студенттермен, осы қызметкерлермен бірлесіп, осы трансфузиология орталығына ұсыныспен шықтық. Егер сіздің мамандарыңыз біздің университетке келсе, біз университет арнайы сіздерге бөлме берсек, сіздер өз жабдықтарыңызды алып келіп, біздің студенттерден осындай қан жинау. Әрине, бұл жоба әлеуметтік жоба бірінші кезекте. Ешкімді де біз күштеп қан тапсыруға мәжбүрлей алмаймыз. Ал бүгінгі таңда біз әлеуметтік желілерге қазір жібердік осындай әлеуметтік жобаның басталуына байланысты. Бүгінгі таңда осы уақытқа дейін, қателеспесем, 50-ге жуық уже студент тіркеуден өтті. Алдын ала біз тіркеу өткіздік. Жақсы болған екен. Енді Зәуреш ханым, өзіңізден сұрағым келіп отыр. Жалпы енді өңірлерде де қан орталығы жоқ болар, бірақ қан қорлары әр облыс орталығында бар. Солай емес пе? Бар. Өңірлерде, барлық өңірлерде қан орталығы бар. Астана қаласында енді трансфузиология ғылыми өндірістік орталығы болғандықтан, Астанада күрделі ғылыми медициналық мекемелер орналасқандықтан, күрделі оталар, ішкі ағзаларды ауыстыру, трансплантология барлық Астана қаласында болады. Науқастар өңірден осы қалаға келіп ота жасалынып жататын науқастарға. Бірақ олар өздерінің донорларымен келмейді ғой. Сол себептен Астана қаласының тұрғындарына, донорларына кішкене салмақ болады. Сол себептен осы біз жоспарлы түрде жылына екі рет Гумилев атындағы Евразиялық ұлттық университетте донор күнін өткіземіз. Бүгінгі күн сол донор күні өтіп жатыр. Түсінікті. Ал енді кей кездері енді халықтың арасында пікір бар. Жалпы жаңағындай қан тапсырудың өзі денсаулыққа пайдалы деген пікір бар. Иммунитетті жақсартады. Ол шындық па? Әрине, ол шындық. Тұрақты қан тапсырған адамның қан тамырлар ауруларының қаупі бірнеше есеге азаяды. Мысалы, артериалды гипертензия дейміз, ол қан қысымы көтерілген кезде қан тапсырғаннан кейін ол 15 миллиметрге төмен түседі. Жаңа өзіңіз айтып кеткендей, иммундық жүйенің жұмысы жақсарады. Жедел респираторлық аурулармен тұрақты түрде қан тапсыратын адамдар сирек ауыратын болады. Эндокринді жүйенің жұмысы жақсарады және мынау гормоналды фон, иә? Гормоналды фон және мынау қанның ұюына, бөлуіне көмектесетін ішкі ағзалар бар ғой, жаңа бауыр, бүйрек, олардың жұмыстары жеңілдей бастайды. Сол себептен